Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біздің кезекті сабағымыздың тақырыбы сұмдық сынау ойлау технологиясының педагогикалық технология ретінде кезеңдері, мақсаты мен қызметі деп аталады. Сабақтың жоспары, сұмдық сынау ойлау технологиясының кезеңді құрылымы және оның қызметі. Оның ішінде қызығушылықты ояту кезеңі, мағынаны тану кезеңі, ой толғаныс кезеңі және екінші қарастырылатын мәселе сұмдық сынау ойлау технологиясының ерекшелігі менен тиімділігі. Сабақтың мақсаты сұмдық сынау ойлау технологиясының кезеңді құрылымын, мақсатын, қызметін және сұмдық сынау ойлау технологиясының ерекшеліктері мен тиімділігін анықтау. Сұмдық сынау ойлау технологиясы оқу мен жазу арқылы сыни ойлауды дамыту деп аталатын жоба халықаралық оқу ассоциациясы мен Солтүстік Айова университеті мен Хобарт және Уильям Смит колледждерінде өңделген. Бағдарламаның авторлары Чарльз Темпл, Джинни Стил, Курт Мередит және тағы басқалар. Бұл технология әртүрлі пәндер саласында қолданылған әдістемелік тәсілдердің жүйесі жиынтығы болып табылады. Сұмдық сынау ойлау технологиясы алған білімін өмірде қолдана алатын, өзін таныта, дамыта білетін және жеке тұлғаны қалыптастыруға бағытталған. Технология. Сұмдық сынау ойлау технологиясы білім беруде төмендегідей нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік береді. Оның ішінде үнемі жаңарып отыратын ақпараттар ағынымен жұмыс жасай білуге, өз ойларын ашық, анық, айқын, ауызша және жазбаша түрде жеткізе білуге, топтағы адамдармен сенімді айқын қарым-қатынастар жасауға, түрлі тұжырымдарға, түсініктерге, идеяларға сыни көзқарасты қалыптастыруға, өз пайымдауын дәлелді негіздеп жеткізуге, проблемаларды шеше білуге, өз бетінше білім алуға, оқушының өзіне деген сенімін, жауапкершілігін дамытуға. Сұмдық сынау ойлау технологиясын үш деңгейден тұратын сабақ құрылымы бар. Бірінші кезең бұл қызығушылықты ояту, екінші кезең мағынаны тану, үшінші кезең ой толғаныс немесе рефлексия. Бірінші кезең бұл қызығушылықты ояту кезеңі, бұл кезең үш мақсат арқылы жүзеге асады. Біріншіден қарастырылатын тақырып бойынша оқушылардың қызығушылығын оята отырып, өздерінің бұрынғы алған білімдерін есіне түсіру және сол білім жаңа біліммен ұштастыру, байланыстыру болып табылады. Білімді зерттеу бұл жаңаны ескімен байланыстыратын процесс. Жаңа білім міндетті түрде қандай да бір жеке тәжірибе, бұрынғы білім негізінде құралады. Өзінің жеке білімін еске түсіру арқылы оқушылар белсенді түрде өздерінің білімін анықтап, оны талдайды, алдағы уақытта қарастырылатын жаңа мәліметтермен байланыстырады. Сол арқылы олар өз біліміндегі бос орындардың қалмауын қадағалап, білімді игеру процесін тоқтатпайды. Бірінші кезең қызығушылықты ояту кезеңінің екінші бір мақсаты оқушыларды белсенді әрекетке жұмылдыру болып табылады. Білімді игеру бұл белсенді әрекет. Саналы және сапалы білім алу үшін үйренушілер білім игеру процесінде белсенді араласуы керек, яғни ойлау, сөйлеу, жазу арқылы өзінің түсінігін, білімін өзгелерге жеткізе білуі керек. Оқушы бұл кезеңде өзінің білетінін еске түсіреді, қағазға жазады, көршісімен бөліседі, тобында талқылайды, яғни айту, бөлісу, ортаға салу арқылы оның ойы ашылады. Үшіншіден, оқушылар жаңа тақырыптың мақсатын шешуге тиісті мәселелерді айқындай отырып, ойлау жұмысына ынталандырылады. Оқушының шығармашылық белсендігін ынталандыру үшін зерттеу мақсаттарын өздерінің айқындауына жұмылдыру керек. Мақсат қойып оқу, мақсатсыз оқудан әлдеқайда тиімді. Әсіресе оқушылардың өздері қойған мақсаттары басқа біреудің міндеттеген мақсатына қарағанда маңыздырақ. Сондықтан да мұғалім өзінің алдын ала қойған мақсатын түзетуге дайын болу керек. Мұғалімнің бұл кезеңдегі рөлі оқушылардың тақырып бойынша білетінін еске түсіріп, топтарда ойлармен алмасуға, пікір бөлісуіне мүмкіндік беру, аудиториядағы айтылған ақпаратты жүйелей білу, сондай ақ қарама-қайшылықта анықталмаған пікірлер де болуы мүмкін. Ол жаңа ақпаратты зерттеудегі жалпы болашақтағы зерттеу жұмысына бағыт береді. Бұл кезеңге қызмет ететін топтау, түртіп алу, ойлану, жұпта талқылау, болжау, миға шабу және тағы да басқа әдістер, стратегиялар қолданылады. Осылайша сұмдық сынау ойлау технологиясының қызығушылықты ояту бірінші кезеңі келесі қызметтерді жүзеге асырады. Бірінші мотивациялық, тақырыпқа, жаңа ақпаратқа қызығушылықты ояту. Екінші ақпараттық, бар білімді өзектендіру және жүйелеу. Үшінші сындарлы қарым-қатынас, байланыс, яғни аудиторияда жайлы атмосфера орната білу. Төртінші мақсат қою, яғни зерттелетін тақырыптың мақсатын анықтау. Бағдарламаның екінші кезеңі бұл мағынаны тану деп аталады.
мағынаны тану кезеңінде оқушылар оқытушының жетекшілігімен оқытудың белсенді әдістерін қолдана отырып жаңа біліммен, жаңа мәліметпен, жаңа ақпаратпен танысады. Оны жан-жақты қарастырады, зерттейді, игереді. Мұнда проблеманың шешу жолдары қарастырылады. Оқытушы осы үйренушілерге, оқушыларға білім алудың түрлі тәсілдерін ұсына отырып, олардың көздігінен жаңа мәліметті жан-жақты қарастырып, зерттеуіне, игеруіне қажетті жағдай жасайды. Ал үйренушілер немесе оқушылардың әрекеті бұл кезеңде жекелей жұмыс болуы мүмкін, жұппен, топпен жұмыс жасай отырып, жаңа ақпаратпен танысады. Екіншіден, алған мәліметтер бойынша пікір алмасады, ой жарыстырады, талқыға салады. Үшіншіден, жаңа ақпарат туралы өзіндік пікірін қалыптастырады. Сыни ойлаудың мағынаны тану екінші кезеңде төмендегідей қызметтерді атқарады. Яғни, бірінші ақпараттық, яғни жаңа тақырып бойынша жаңа ақпарат алады. Екінші, жүйелік алынған ақпаратты білім деңгейі бойынша топтастыру. Үшінші, мотивациялық, яғни тақырыпқа қызығушылығын танымдық ұмтылысын құптау. Төртінші, коммуникативтік, яғни жаңа ақпаратты алуда жанжалсыз үйлесімді ой алмасу. Бағдарламаның екінші кезеңінде оқушылардың тақырып бойынша жұмыс жасауына көмектесетін оқыту стратегиялар бар. Соның бірі INSERT. Ол бойынша оқушыға тақырыппен танысудың барысында білемін, мен үшін түсініксіз, мен үшін жаңа ақпарат, мені таң қалдыр деген белгілі қойып отырып оқу тапсырылады. INSERT оқыған түсінуге, өз ойын басшылық етуге, ойын білдіруге үйрететін ұтымды әдіс. Сондықтан да оқушылардың арасында оқуға жеңіл желпі қарау салдарынан түсіне алмау, өмірмен ұштастыра алмау жиі кездеседі. Осы мағынаны түсінуді жоғарыдағыдай ұйымдастыру аталған кемшіліктерді болдырмаудың бірден бір кепілі. Үйренушілер білетіндерін анықтайды, білмейтіндерін белгілеп сұрауға әзірленеді. Бағдарламаның үшінші кезеңі ой толғаныс деп аталады. Бұл кезеңде үйренгендерін айқындау және бағалау, проблема бойынша шешім қабылдау кезеңі. Бұл кезеңде келесідей мақсаттарды тұтуға болады. Біріншіден, үйренушілер өз ойлары мен түсініктерін өздері игерген мәліметтер арқылы жеткізеді. Олардың есінде өздерінің тәжірибесі, білімі сөздер арқылы түсінгендері қалады. Екіншіден, үйренушілер бір-бірімен ой бөліседі. Яғни, пікірлесу арқылы үйренушілерде өзіндік пікірлердің пайда болуына талқылауда жүрген көзқарастардың әртүрлігі септігін тигізеді. Бағдарламаның үшінші кезеңі бұл ой толғаныста оқытушы және немесе мұғалім әрекеті үйренушілерді жаңа мағлұмат бойынша ойланып, бұл жөнінде өзара пікір алысуды талқылауды ұйымдастырады. Бұл кезеңдегі оқушының әрекеті ол сабақта білгендерін үйренгенін тұжырымдайды, олардың қолданысы туралы ойланады, пікірлеседі, өзінің жаңа біліміне баға береді, жаңа білімді нақты бір проблема шешуде қолданады және сабақта не нәрсеге үйренгендігі және қалайша жұмыс жасағандығы туралы есеп береді. Осы кезең тиімді етуге лайықталған 5 жол өлең, эссе, Венн диаграммасы, еркін жазу, семантикалық карта, тік есте сияқты стратегиялар әр сабақтың ерекшелігіне, ауыр жеңілдігіне қарай лайықты қолданылады. Бағдарламаның осы үшінші кезеңде рефлексиялық талдау немесе бағалау сын тұрғысынан ойлау технологиясын бар кезеңдерін жана өтеді. Бірақ үшінші кезеңде ғана мұғалім мен оқушы әрекетінің негізгі мақсаты болады. Сын тұрғысынан ойлау технологиясын рефлексия, яғни үшінші кезең мынадай міндетті қызметтерден тұрады. Бірінші, коммуникациялық, яғни жаңа ақпарат туралы пікір алмасу. Интерализациялық, яғни жаңа білімді иемдену. Мотивациялық, ақпарат кеңістігіне әрі қарай кеңейту. Және төртінші, бағалау, жаңа білімнің бұрынғы біліммен сәйкестігін қарастыру, өз ұстанымын жасау, үрдісті бағалау. Сын тұрғысынан ойлау технологиясының ерекшеліктері мен тиімділігі. Біріншіден, сын тұрғысынан ойлау технологиясын білімді меңгертудің түрлі кезеңінде қолдануға болады. Екіншіден, сыни тұрғыдан ойлау технологиясын қолданумен жүргізілген сабақтың жоғары деңгейде өтуіндегі алғы шарты оның қағидаларында, яғни стратегияларында, стратегия дейміз, бұл әдістемелік ұстаным, мұғалім мен оқушы қолданатын стратегияның әдіс тәсілінің қыр-сырын жетік түсіне білуі қажет, сонда ғана жұмыс нәтижелі болмақ. Сыни ойлауды дамыту технологиясы танымдық қажеттікті қанағаттандырып қана қоймайды, бұл өзін-өзі тануды да үйретеді. Танымдық процесс пен өзін-өзі тану процесі қатар жүретіндіктен олар өз түсініктері жайында да ойланады.
оқушылар өздеріне сұрақ қояды. Бұл туралы мен не ойлаймын, алынған ақпарат менің білімімен сәйкес келе ме, білімімен жаңа ақпарат ала отырып мен не істей аламын, осы нәтижесінде олар ойлануға икемді болады, жаңа ақпаратты қабылдауға қабілетті болады. Төртіншіден, технологияны тиімді қолдану оқушылардың танымдық әрекетін, белсенділігін дамытатын, шығармашылыққа жетелейтін, оқушының логикалық ойлау қабілетін, сабақтың сапасын арттыратын айта кету керек. Оқушының ізденушілігін арттырады, өз ісіне өзіне деген сенімін нығайтады. Сын тұрғысынан ойлау технологиясы оқушының өз бетімен оқуына, өзін өзі тәрбиелеуіне, өздігінен дамуына, оқу процесіне интерактивті қосылуда өзін көрсете алуына, маңызды мәселелерді, өмірлік ситуацияларды дербес шешім қабылдауға мүмкіншілік береді. Оқушылар сабаққа зор ынтаменен қатысады, сабақта сапалы өтеді, сабаққа қызығушылықтары артады. Осы жерде мұғалімнің кәсіби, сабақты ұйымдастыру шеберлігіне де байланысты. Егер де технология элементтерін сабақта өз дәрежесінде ұтымды қолдана білсе, өз нәтижесін береді. Ең бастысы оқу үрдісін жаңаша ұйымдастыру, өз бетінше білім алу, әрекет ету, мақсатқа жету. Бұл оқушының өз арқылы іске асады. Қорытындылай келе, бүгінгі қоғамда болып жатқан өзгерістерге өзінің көзқарасы бар, саналы түрде әрекет ететін, сыни тұрғыда ойлай алатын азамат қалыптасады. Келесі, сіздердің алдарыңызда негізгі әдебиеттер беріліп отыр. Сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.